Атымнан балам Құран оқысын десең, тірлікте өзіңнің жақсылық қылған кісің көп болса, кім Құран оқымайды? Егер жаманшылықты көп қылған болсаң, балаңның оқыған Құраны сен неге жеткізеді? Тірлікте өзіңе өзің қылмаған істі өлген соң саған балаң кәсіп қылып бере ала ма? Ахирет үшін бала тілегенің балам жасында өлсін дегенің. Егер де ержетсін десең, өзі ержетіп, ата-анасын тұзақтан құтқарарлық бала қазақтан туа ма екен? Ондай баланы сендей әке, сенің еліңде ел асырап өсірмек пе екен? Абайдың 10-шы қара сөзі. Қош келдіңіз, Ояз мырза. Ассаламу алейкум. Шаршамай жеттіңіздер ме? Шөл деген шығарсыз. Сусын дайын тұр. Ет. Благодарствую, Шерниез. Сами знаете, по какому я важному вопросу здесь нахожусь. Не могу, к сожалению, принять вашего приглашения. Боюсь быть обязан. Я попрошу вас соизволить проехать со мной. Хап, ыңғайсыз болдау. Қазан асылып, қымыз сапырылып тұр. Ничего, я думаю, подождет. Поторопитесь. Ал не дейді? Оқыш. Оқуы біткен соң, елге оралам дейді. Сіздерге үлкен сәлем айтыпты. Сәлем айтып болсын, айдағай. Мәскеуден Алматыға келген соң, балаларды алып кел. Қаланы көрсетемін депті. Анашым, қашан барамыз? Аз күннен соң барамыз. Енді бәріңді бірдей алып кете алмайым. Ал мен болсам бара алмаймын. Футболдан жарыс өтейін деп жатыр. Әй. Әміліңді әкеңнің атын ауыстырып алып, енді қорғанды алдына шығып күтіп алуға жарамағаным ба? Жоқ ала саған әкеңнен доп қымбат. Ә? Ал мен барам. Зоопарққа барам. Балмұздақ жеймін. Әкемді қарсы алам. Ал сен маған балмұздақ кел. Бірақ өткендегідей ертіп, сүт қылып ішіп жүрмейік. Алтындарым сол. Бал бұздақты да аламыз, кәмпитті де аламыз, е? Жүріңдер. Жүрі ғой. Әй, байпше. Бері кел. Бізді қазақ жүріп жатыр. Алла, өзің қолдай көр. СССР деп жатыр ғой. Есінші күйіп сесіңе? СССР деген мен, біздің қазақтың батырымыз. Сен де қоймайды кетсін. Ой, батырым, жұда, жұда. Жұда, батырым. Алла, өзің қолдай көр. Жұда, әр уақыт. Бір минут қалды. Бір минут қалды. Жұда. Отыз секунд қалды. Отыз секунд. Әй, бәрі келді. Бәрі келді. Бәрі келді. Қазақ жүрді. Әй, бәнші. Қазақ жүрді.
Дай мне келді, батыр. Құтай қой, балам. Ұйықта. Қалай ұзақ жүреміз ұйықта. Ата, еріктер кетті ме? Кетті ғой. Тастап кетеді деді ме? Таң атпай тұрып алды қолды мен. Жолда кетіп бара жатқан шығар. Онда мен футбол ойнауға кеттім. Әй балам, асық ойнаған азар, топ ойнаған тозар деген. Одан да өзіңге бар, балық болмайсың. Жарайды бар. Сабағынан кешігіп қалмай. Көкбекке келдік. Су құйып алғанша бой жазбаңыздар. Тұра ғой, балам. Тұр. Бұл даладан кімдер өтпеді. Кеше ғана көз жұмған жұманды да ұмытып біз. Малшеке, оны неге айтып отырсыз? Жұманды ұмытқанымыз рас қой. Бұл даладан ұмытылмайтын адамдар да өткен. Бүгін жерге таласып отырмыз. Осынымыз келер ұрпаққа. Сабақ болмас. Одан да Дауд ұлғайтпай, Шерніяздың айтқанына көнейік. Жоқ, алшеке. Жоқ. Олай болмайды. Шерніяздың бір тұзақты құрғанының шым сезіп отыр. Менің айтарым, болмас сізге бола, нарқымызды түсірмейік дегенім ғой. Бұл боқ дүниеден бәрімізде өтеріміз. Егер артыңда жақсы іс қалдырмасаң, халық ертең ақ сені ұмытады емес.
Рас, рас. Жүйелі сөз. Ирнияз, что это за люди? Олар біздің ауылдың ақсақалдары. Ата-бабалар осы жерде жатыр. Күніне бес уақыт Құран оқып, әр уақыттарға дұға бағыштаймыз. Солай ма? Теперь понятно. Ирнияз мырза, сізді Алшынбай ақсақалдарымен төбеде күтіп отыр. Жарайды, күте тұрсын. Келіп қалдық. Ояз мырза, Алшынбайлар жиналып сізді күтіп отыр екен. Мен сізге бұл жерді тартып алып бер деп үгіттей алмайым. Сіздің әділдігіңізге де шек келтірмеймін. Оны өзіңіздің қасыңызда жүрген кезде көзіңіз жеткен. Өзіңіз шешіңіз. По-другому и быть не может. Алладан рахым, пайғамбардан шапағат болсын. Роббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан уқина азабаннар бир рахматика я архамар рахимин. Жатқан жері жайлы топырақ торғал болсын. Алладан рахым, пайғамбардан шапағат болсын. Дания Асанатана, Хиля Хирадия Хасанатана, Назаван Нарум Рахмадика Ярхама Рахими. Роббанатина в Дания Хасанатана, Хиля Хирадия Хасанатана, Назаван Нарум Рахмадика Ярхама Рахими. Роббанатина в Дания Хасанатана, Хиля Хирадия Хасанатана, Назаван Нарум Рахмадика Ярхама Рахими. Аллоху Акбар. Архан, нам же отхан жер жайли, Беркжан, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Жылама, жан. Жылама. Жылама, жан. Жылама. Болды. Жылама. Жылама, жан. Жүр. Жылама. Анашым, келес көктемде осы жерге келіп, білегем. Еске жатасы. Болды, балам. Жасы берме. Анаң риза болсын десен, сен мықты бол. Сен жадырап жүрсің, олдар риза боп жатады. Айтпесе, өкбілік болу мүмкін ғой, өктемде осы жерге гүлді бірге кебегеміз. Сұрай ма? Болды, балам. Жасы бір. Жоқ әлі. Жоқ. Бұл жерді атам замандан бері біз жайлап жатырмыз. Жұман көз тірісінде осы жерге сұғын қадап жүреді. Енді міне, Шерняз ауыз сала бастады. Бұл әділетсіздік. Жоқ.
біле білсеңіз, бұл жер біздікі. Бұл біздің арғы атамыз, Өскенбайдың қыстауы. Дәлелі керек пе? Міне, қариялар айтсын. Ояз мырза, Жұманның бұл жерге кеткен есесін қайтару үшін мына Шерниязның ойлап тапқан қулығын біз біліп отырмыз. Өскенбай осында көшіп келіп Жұманның бұл жерді орынсыз жайлап отқанын бетіне басып айтып, бас игізіп мойындатқан. Ей, Шерняз, сен соны ұмыттың ба? Әй, бірақ ол кезде сен мұрныңнан боғың ағып жүрген қара сирақ бал едің ғой. Сендер бар ғой, сендер бәрін ұмытқан екенсіңдер. Тоқтаңдар! Жеке басыма тиісе сөйлеп, сөзді бұрмаңдар. Әділ шешімін Ояз мырза айтсын. Бәрібір біздің жеріміз. Оттапсың. Бүгін көшіп жерді босататын болыңдар, айтпесе! Айтпесе! Ешкімді! Прекратить! Бұл жерден ешқайда көшпейді! Прекратить! Я все понял. Дүние дегенің осы. Арайлының дүниеден өткеніне жылдың жүзі боп қалды. Айырма айды жаңш. Айыл дегенің үйдің берекесі ғой. Қабенжан, үйде күлен еркек қалдыңдар. Наменің құрдасын Байбота ақсақал болды. Осы үйдің отын жағып, қазанын қайнататын адам керек. Өзіңде байқап жүрген шығарсың. Жоқ. Арайлымның топырағы суымай жатып, мен олай істей алмайым. Жөн, сенің орында болса, мен де келіспейтін едім. Бірақ, Қабенжан, Найкең үшін, ана тұрған балалар үшін болса да, Найге қарайтын бір адам алуын керек балам. Қарағым Қабен, көкөңді ойла. Бұл кісіге жылы жұмсақты шай беру керек. Мына балалардың да күйі көте бастады. Балам, осын ойлан. Жоқ, олай істей алмаймын. Меніңше, осы Жұмат құрдасымның айтып отырған сөзінің жаны бар балам. Енді адам тіршілігін істейді дейді. Иә. Иә. Мен ойш. Осы балаларыма бас көз болатын рөдің болған дұрыста шығар. Кірін жұп. Тамағын дайындап дегендей. Әйтеуір осы немерелеріме оң көзбен қарайтын
біреуді тауып алғаның дұрыс шығар болам. Ата, керек жоқ. Ананың орнын ешкім баса алмайды. Ә, балам-ау. Айтып атқан сөзіңнің жөні бар. Қабен қызмет бойынша сыртта жүреді. Үйде міне атаң отыр. Сендер оқу деп кетесіңдер. Мен сендерге бір қарапайым мысал айтайын. Ана әкеңнің жағасы кір болып, жүзі жүдеу боп жұрттың алдында қалай жүреді. Әкеңді ойла балам. Ана жылы тоқтың қайтты. Өткізді қой. Темекің барға. Приветствую вас, аксакалы. Рассматривая вашу жалобу, если я правильно вас понял, вы хотите решить вопрос по своим законам. Так сказать, по закону степи. Там, где похоронены ваши предки, там и есть родина. Если сказать по-другому, земля предков. Солай емес пе, ақсақалдар? Да-да. Дәл солай. Сегодня утром по дороге я видел, как несколько ақсақалов из аула Шерниязы молились на той самой земле. Демек, бұл жер сол родын ақсақалдарының жері. Ояз мырза. Мен дәп сол жерде, мұна Шерніяздың ата-бабасы жатыр деп, кесіп айта алмайым. Бұл әр уақыты қорлау ғой. Алшынбай мырза, мен сіздердің дала заңдарыңызды алға тартып отырым. Если вы считаете, что это по праву ваша земля, у меня вопрос. Почему ваши люди не молятся своим предкам? Болды! Бұл жер Шерніяздікі! Өрдің ғой. Әкел!
жүргетіп балыққа. Бармай. Жүрсеңші? Бармайым деген ғой, өздерім барында. Онда өзіміз бара береміз. Жүріңдер кеттік. Жинай берген бәрі. Әкем үйде ме? Жоқ болам. Міне, осылай дұрыс болды. Өй, Ерікжан, қашан келдің? Оны не үшін алыңыз? Мен саған шай дайындап қойдым. Барып шешініп, шайыңды іше ғой. Бара ғой. Оны не үшін алдыңыз дейм. Әкең жаңа сағат сатып алып келді. Соны ілеміз. Мынаны басқа жерге қоя тұрамыз. Бар шешін. Жоқ, болмайды. Балам.
Берікжан! Эй! Берікжан! Балам! Не болды, балам! Анашым, мен сені қалай сағынсам да білсем ғой. Сабақтан қайт келген соң, сен мені күлімсіреп күтіп алатындайсың. Егер жүріп көрсем, төрт етек сен сүретінді көрім. Анашым, неге бұлай? Неге бұл жүретірмен? Анашым! Анашым! Жылама, құлым, жылама. Екеуміздің маңдайымызға жазылған осы шығар. Жылама, құлым. Мұндайда тек. Төзім керек. Алда не күтіп тұрғаным бір Құдайдың өзі білет, балапаным. Болды. Сабырат болым. Анашым. Сабырат қолым. Сабырат. Анашым. Сабырат. Сабырат. Болды, болды, болды. Болды. Болды, болды. Әжем, нау атам, мені мен. Нау анам. Ей. Не осы отыра бересіңдер ме? Әкелерің келді барындар, ана атауларың дүшіңдер. Жүр, тамақ жейміз. Сен не жатсың? Сен де бар. Қарным тоқ. Өзің білші, осы қырсық мінезіңмен аштан қатып жатсаң да таң қалмаймын. Ана альбомды орнына қой. Ерік. Әй, Ерікжан. Алам. Еркжан, не болды құлым? А? Құлым. Сені қызуың бар ғой, балам. Әптен тоңып қалыпсың. Мұның не? Құлымы мәшейін жүрі қой. Жүрегі. Қазір. Қазір мен саған. Ыстық сөт бәрім, сосын көрпені жамылып жатып терлі өкірік. Жүрі қой болам. Жүр. Күрек.
Тамасан тумағыр, Жерниязда ұятпай ғой екен. Алсын, алсын. О дүниедегі ескі аруақтар бізден ұялған шығар. Жерге кіріп кете жаздадым. Ақсақал, қиямет күнінде бәрінің сұрауы бар екенін жер басып жүріп ұмытып кетеді екенбіз. Бұ дүниеден ақ болып аттанғанымыз абзал шығар.